Ана жүрегі. Айша ауылдың қарапайым қыз еді. Өмірінде талай қиындық көрсе де, ешқашан мойыған емес. Жастайынан еңбекке араласып, өмірдің ащы тұщысын татқан ол ерте тұрмысқа шыққан. Бірақ тағдырдың жазуы сол болды ма, баласы 3-ке толар-толмаста күйеуі жол апатынан көз жұмды. Сол күннен бастап Айша жалғыз ұлымен, Нұрланмен ғана қалды. Айша ұлын еркелетіп өсірді. Әкесі жоқ қой деп ештеңеден тарықтырмай, барын баласына беріп отырды. Киім десе киім, тамақ десе тамақ, қысылса да ешқашан баласына жоқ демейтін. Баласы не айтса соны орындайтын. Тіпті мектепке барғысы келмей жатса да ұрыспайтын. Қазір кішкентай, ертең бәрін түсінеді деп өзін-өзі жұбататын. Нұрлан өсе келе өз білгенімен жүретін балаға айналды. Мектепке кейде баратын, кейде бармайтын. Түнде достарымен қыдырып, күндіз ұйықтайтын. Ауладағы балалармен жиі төбелесетін. Бірақ Айша баласының әр әрекетін ақтап алатын. Менің балам бұлай істемейді деп бәріне қарсы шығатын. Мектеп бітіргенде Айша таныстары арқылы Нұрланды университетке түсірді. Грантқа түсті деп қуанды. Бірақ ол қуаныш ұзаққа созылмады. Нұрлан оқуға да бармады. Сабақтан жиі қалатын. Ақыры оқудан шығарылды. Айша бұл кезде зейнетке шығып, азын-аулақ тиын-тебенге қарап қалған. Нұрлан жұмысқа да тұрмады. Қолына ақша түссе, достарымен жүріп, бәрін құмар ойынға жұмсайтын болды. Анасына айтпай, қайта-қайта ақша сұрап, алдап жүрді. Бір күні тіпті үйін кепілге қойып, бәрінен ұтылып қалды. Үйдің қожайындары келіп, баспанадан шығуын талап еткенде, Айша есінен танып, жедел жәрдеммен ауруханаға жеткізілді. Бірақ Нұрлан анасының қасында болудың орнына тағы достарының артынан кетті. Анасы ауруханадан шыққанда паналар жер таппай, қарттар үйіне баруға мәжбүр болды. Ұлын келер деп үміттенді. Күнде терезеге қарап отыратын, бірақ Нұрлан келмеді. Бірде-бір рет көп замай Нұрлан ұрлық жасап түрмеге түсті. Сол жерде ғана ол анасының не үшін көз жасын төккенін, өз өмірін қалай құртқанын түсіне бастады. Бірақ бәрі кеш еді. Қарттар үйінде бір бұрышта Айша отыр, қолында баласының бала күніндегі суреті. Жүзіне мұң ұялаған іштей. Бәріне өзім кінәлімін. Тым қатты жақсы көрдім. Тым қатты еркелеттім деп сыбырлайды. Бұл оқиға шынайы махаббат пен тәрбиенің тепе-тең болу керектігін көрсететін ауыр тағдыр.